Бүгін Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары Қаныбек Жұмашев әлем чемпион атанған маңғыстаулық самбошы Дәурен Төлегеновті және грек-рим күресінің Грузия елінің Тбилиси қаласында ардагерлер арасында өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Темірлан Әбішевті қабылдады. Дәурен Төлегенов Өзбекстан мемлекетінің астанасы Ташкент қаласында жастар мен жасөспірімдер арасында ұйымдастырылған байрақты бәсекеде 56 келі салмақта сынға түсіп, Түркменстан, Колумбия, Әзербайжан және Өзбекстаннан келген спортшыларды тізе бүктіріп, айқын басымдықпен жеңіске жеткен. Аймақ басшысының орынбасары Қанбек Жұмашев спорт саңлақтарына Маңғыстау жұртшылығының атынан зор ризашылығын білдіріп, сый-сияпат табыстады. Сондай-ақ кездесуге үздік спортшылардың бапкерлері мен тумаластары да келді. Спортшылардың ата-аналарына батыр ұл тәрбиелеген үшін құрмет көрсетіліп, алғыс айтылды.